бір жылда елдегі жылқы басы 160 мыңға өсті. Бүгінде елде 4 миллион 300 мыңнан астам жылқы бар. Ауыл шаруашылығы министрлігінің мәліметіне сүйенсек, оның 10%-дан астамы Түркістан облысында. Өңір шаруашылықтары 475 мыңға жуық қылқұйрықты өсіріп отыр. Екінші орындағы Абай облысында 401 мың жылқы. Алдыңғы үштікті Қарағанды облысы түйіндейді, облыс аумағында 379 мыңға жуық жылқы жайылып жүр. Ал қамбар ата түлігі аз өңірлер үштігінде Атырау, солтүстік Қазақстан және Маңғыстау облыстары еніп отыр.